Сәлем достар, бүгін біз Among Us деген бір ойын ойнайтын боламыз. Бұл бірінші бөлімі. Егер де ұнап жатса, жалғастырамыз. Көп просмотр, не, осы видео 10 лайк жинасаңдар, келесі видео шығады. Ал кеттік, бастаймыз. Лайк. Менің қасымда мен өзім жалғыз емес, және мен Омармен ойнаймын. Я, Омар? Я. Омар қазір кіреді. Қазір кетемін. Омар Кірдім. Я Омар не батыл жұмыртқа полетели. Мен онша қатты жылдам емеспін. Енді басқа кішкене жылдамбыз. Қиын. Бұл ойын біз телефоннан ойнап жатырмыз. Бұл ойынды телефоннан немесе компьютерден жазуға болады. Сен қайдасың? Көксің ба? Сары. Сары болып жүр. Атынан бас киім киіп алып па? Иә. Сол. Омар Валитиви анау атын көріп тұрсың біреуде. Қашан басталады? О, басталды. Басталды. Той шығып кетті менікі. Басталды. Раунд. Жарайды. Бұл жаман ба? Кеттік. Мен миссия өтейін деп барамын. Жақсың ба өзі, жамансың? Мен жақсы миссия өтемін қазір. Мен миссияларды іздеп жүрмін. Миссия қайда? Миссия таптым, қиын. Қиын ба екен ол миссия? Көк өліп қалыпты ғой. Шын ба? Иә. Кеттік, бастайық. Көк өліп қалып, сен бір жазып шыққан. Көк жақсы ғой, бірақ жоқ. Мен андық орысша білмеймін, сондықтан мен кішкене білетіндерімді жазып жібере саламын. Татыр мен ойымша қазір енді таңдаймын. Мен ойымша Омар ғой деймін. Мен Омарды таңдадым. Сен деген қандай түс білесің ба? Ақсың иә сен. Мен сары. Сарыға екі нәрсе қойыпты. Ешкім кетпейді. Неге ешкім кетпейді? Біреу бар, бір жаман. Жазылып шықты жаңа. Жайды мен кеттім миссиялар. Миссиялар табу өте қиын. Ашайын картаны. Миссиялар. Да бір миссия тұр, өтейін. Орындадым болады. Сен қайдасың? Дем бастайтын жерде. Бір көк жерде ма, бір керемет? Жоқ, адамдар бір бастайтын жер бар ғой. Иә. Мен сол жерге барам. Сен күте тұр, сол жерде мен миссия өтіп. Мен ақпын жақтағы. Иә. Сол жерде бір орында тұра тұр. Мен теге басқа миссия. Иә, міне, сені көрдім. Иә, міне. Мында бір питание бар, міне. Міне, қараш. Сен анау жасыл орында, иә? Ол қандай испытание? Ай! Сен жамансың ба, не? Ай, ұстадың ғой. Өтірікте миссия орындағандай жүрмін ғой. Миссия орындамаймын негізі мен. Өшір. Иә, жүре тұр, не істейсің, елес бұл. Қалай өлтірдім? Біттің ғой. Мені жатқызып алдың да. Сары тіс пистолетпен атады. Ақ, көріп қалдым сені, қара, қара. Еу, Мен сені көрмейдім. Анысы алдына шығып. Хоп, тығылам. Хоп, хоп. Уах, Біреудің денесі табылды. Мен мынау, әрине. Енді өтіріктен соғайық, давай. Уах, мен шығу керек сияқты. Өйткені мен 5 надпись ойнай алмаймын ғой. Дым қызығы жоқ. Миссия өте алмайсың. Омар ойыннан шықты. Енді Мен енді мен оранжевый ді істеймін. Маған ба бүкілі? Қайсы? Мә. Кім? Неге мен? Ha, сен Кеттім ғой. Кеттің, қайда кетті? Басқа жоқ, ұтылып қалдым. Не? Мынау жігіттер арасында сен де барсың. Сен қайдасың? Менен шығып кеткен ғой. Жарайды, ұтылдым, мінесің ғой. Ана елес болып көрме. Иә, басында жұмыртқа қалған. Иә, мен ғой осы. Елеспін, көрдің ба? Сау болыңдар, достар. Ұтылып қалдым мен. Екінші бөлім күтсеңдер, лайк, подписать етіңдер арнаға және сау болыңыздар.